Қарсаңыздар, Ақтаудан Ахмади бауырымыз. Оны. Қаншама баланың арманы ғой мынау. Мен негізі қорқытып, қатты қорқытым. Сосын әкем келді, артыма келді, бар деді. Ондай мүмкін дегенде ешқашан болмайды деді. Бұдан былай билет әпермеймін саған деді. Бір қарасам, папам күзетшім қылқындырып атыр. Жүгір деді, біреуін аяқпен тағап тұр олай. Лукас Моура деген үш көсоқты. Сол мен дәл қасымдарды охранниктерге бет сөйлеп аттым. Мына бала неғып жүр, алып кетіңдер деп. Мен баланың ортасына жеткен кезде. Кәдімгі қазақшалап айтып жатыр ма? Жоқ, ағылшынша. Ей, мына бала неғып жүр, е? Асыл өкім ба? Олег Сон, өзің қазақсың ба? Иә, қазақпын. Мен бірінші көрген қазақтар қазақ ғой. Өй, әдейі жіберіп қой. Ха, әкеміз. Мен сөйтіп кетесің ба болдым? Қыздар қалай, қыздар қалай? Қыздар да жазады, е? Қыздар жазады ма? Не деп жазады? Кристиану қандай? Қой, енді ол секрет. Роналдо ма, Бауыржан Исламхан ба? Осы жылы бүкіл халықты таңғалдырған бір оқиға орын алды. Оны қандай оқиға екен білу үшін экранға назар аударайық. Сингапурда Ювентустың ойында алаңға жүгіріп шығып, Криштиану Роналдомен сөйлесіп, онымен біраз әңгімелескен болады. Иә, не жайлы әңгімелескен білу үшін біз ол қаһарман қазақтың жігітін біздің бағдарламаға шақырдық. Қарсаңыздар, Ақтаудан Ахмади бауырымыз. Қошеметтеріңізбен қайда! Мінекі! Қатыра-қатыра қошеметтеріңіз, құрмет достар! Достар, Криштиану Роналдоның көзін көрген жігіт, қазақтың жігіті мінекі. Қалайсың? Жақсы. Қалай келдің? Күшті, жақсы. Сен нағыз жұлдыз деп жатыр ғой негізінде. Оған келсем енді. Келсетін болсақ, ары қарай әңгімемізді жасыл диванда жалғастырамыз. Кеттік. Ал, Ахмади, сен қазіргі таңда Қазақстанда, Инстаграмда нағыз жұлдыздың статусындасың, білесің бе? Криштиананың өзін көріп, тіреді көріп, оны мен суретке түсу деген енді екінің бірінің қолынан келмейді деп ойлаймын. Амандасып, әңгімелесті. Иә. Ал қалай екен Криштиананың тіреді көрген? Иә, өте керемет сезімде болдым. Шыны керек, оның бәрі әкемнің арқасы. Әкеңнің арқасы ма? Иә. Қалай сонда? Әкем Криштиануға звондапты ма? Мен балам жіберемін деді ма? Не, қалай болды? Әкем сол путевканы бәрін солға әкем алып берген. Соның бәрін ойластырып жасаған сол. Негізі бұл ойын қай жерде өтті? Сингапурда өтті, қателеспесе. Сингапур, Малайзияда өтті. Малайзияда бұл халықаралық турнир болды, сол жерде Ювентус ойнады, иә? Ювентус Тоттенхэммен ойнады. Ювентус кіммен ойнады? Тоттенхэммен ойнады. Тоттенхэммен ойнады. Аха. Аха. Сөйтіп мінекі ойын жүріп жатыр, ойынның дәл ортасында қазақтың жігіті айдалада алаңға жүгіріп шықты. Қалай болды? Неге? Неге ешкімді өткізбейді? Неге именно сені өткізді? Роналдоны көру мен бала кезде арманым болды. Қазір шал боп қапсың ғой. Қырққа кеп қалдыңыз ғой енді жобымен. Қазір дұрыс енді арманыңызға жетіп атыр екенсіз енді. Ата деймді. Сол бала кезіңіздегі арманыңызға қалай жеттіңіз? Иә. Оған не түрткі болды? Қалай енді сен қай жерде отырдың? Випте отырдың ба? Әлде жай орындарда отырдың ба? Мен ол туған күніме берілген сыйлық еді. Және стадионның біз ең алдын қатарында отық, бірінші қатарында. Ааа, одан кейін? Одан кейін оның бәрін жүгіруді бәрін әкем алдын ала ойластырып қойған. Ааа, плансыз береді ғой әкең. Қазір, мен кімге күзетшіге барамда дракон дейім. Ол анаққа қарап қойған кезде сен сызасың деді ма? Маған бәрін соның бәрін айтады. Сен қазір ойын басталады, Роналдоға жүгіресің дейді. Мен неге қалдым? Таңғалып қалам. Қуасың ба? Қалай? Қалай деймін. Солай жүгіріп өтіп қаласың дейді. Біз матч басталғалы, негізі
екінші таймда жүгіреміз деп шештік. Бірақ екінші таймның 69-шы минутасында Роналду заменамен ауысып кетті. Біз ойын басталғалы бері екі көзіміз сол күзетшілерде болды. Ойын қараған жоқпыз. Күзетшіні қарап отырсыңдар. Сонда папаң кәдімгідей, папаң осыны жоспарлап әкең. План құрастырып қойып, оны алдан сосын маған айтып берді тұр. Бір қарасам, папам күзетшін қылғындырып жатыр. Папаң жүгір деді, біреуін аяқпен тағап тұр олай, біреуін қолмен. Қалай болды осы, тура осы процесті айтпеш, қалай жүгірді? Камераға түспеген сәтті, яғни мына бөлікті барлығы көрді, ал оған дейін қалай болды енді? Маған әкем айтқан кезде мен қорққаннан екінші таймда жүгіремін деп айттым. Екінші таймда ол матч басталған кезде ол менен бір 10 метр жерде жүрді. Роналду ма? Мен сол кезде қорқып едім, бірақ екінші таймда заменамен ауысып кетті уже. Ол ана жақта отты. Мен мына шетте оттым. Сол кезде мен ана екінші тайм ол заменамен ауысып кеткен кезде мен ойладым ана. Мен ана 10 метр жерде жүрген кезде жүгіре қою керек еді деп. Сосын? Содан кейін және де әкем айтты, охранниктер көп қарай берме деді. Көп қарай берме, біліп қалады деді олар. Сен папаң қай жерде жұмыс істейді негізі? Бизнесмен. Аха, бизнесмен. Біз дейтін ой мынандай болды. Не, охранниктер бізге қарап тұрады ғой. Ал гол салған кезде стадион шулап кетеді. Аха. Ол кезде охранниктердің өздері де сол голды қарағысы келіп, ана мысалы не істейді ғой, празднование жасайды, сол кезде өздері де қарағысы келіп соған алаңдап қалады. Біз соны өліп қалдық. А, яғни гол салған кезде барлығының көңілі жаңағы поляға, алаңға, голға ауған кезде сол сәтті пайдаланып сен фік ете қалдың, ә, сонда, ә? Алаңға жүгіріп фік ете қалдым. Ешкім ұстаған жоқ па сонда? Ешкім сен тоқтатуға бір талпыныс жасаған жоқ па тіпті? Бір охранник тұрды біздің көз алдымызда. Олар ауысып-ауысып тұрады екен. Ауысып-ауысып тұрды, және де ол бір охранникке барып сөйлесіп тұрады. Мен негізі қорқып тұрып, қатты қорықтым. Сосын әкем келді де, артыма келді де, бар деді. Ондай мүмкіндік енді ешқашан болмайды деді. Және де сол... Бұдан былай билет әпермеймін саған деді. Соңғы рет. Мәжінені үйді сатып жүрдім осы билет үшін деген жоқ па? Сосын сол сөзімен қыздыр жүрді де, және де мен есік, тор есік қой. Тор есіктің андай есік туалеттер болады. Есік туалеттер бүйтіп шық шық деп істейтін. Шық шық. Оларды әлі солай ма екен? Иә, солай. Ой, отсталыйлар. Соны аштым да, артыма қарайын, бар бар дейді қайттан. Жайлап аштым, алдым ашық тұр, кең дала. Мен жүгірген кезде жаңағы қорқыныштың бәрі кетіп қалды. Жүгірдім, және де мен жүгірмес бұрын оның алдында осындай бір тағы да бір забор тұрды. Ол қорыққаным еш, өзім жекежан қысып секіріп кеттім ғой. Қорыққаннан, иә? Иә. Аха, сөйтіп қасына жетіп бардың. Мен ортаға жеткен кезде ана Тоттенхэм мен Аякстың ойында Лукас Моура деген үш гол соқты. Иә, иә, иә. Сол мен дәл қасымда тұрды да охранниктерге бүйтіп сөйлеп жатты. Мына бала неғып жүр, алып кетіңдер деп. Мен алаңның ортасына жеткен кезде. Кәдімгі қазақшалап айтып жатыр ма? Жоқ, ағылшынша. Ей, мына бала неғып жүр, ә? Ә, көтсеңдерші мына, ә, деп кәдімгі. Және де мен соны білдім, мен сол кезде күзетшілер шақырып жатқан, және де мен Роналду, Роналду деп алыс айқайладым. Және де сол жақындап қалған кезде Ювентустың тренері жақында ауысып кетті ғой. Сантьяго Солярийдің орнына не кім келді? Маурицио Сарри келді. Ма, иә. Маурицио Сарри келді. Және де сол келді де, менің үстімде Ювентустың киімі, дәл осы киім. Және де шарфы, соның бәрі болды да, ол мені білді Роналдудың фанаты екенімді. Және де мынау Ахмади ғой деді, бері кел деді ма бірден. Және де ол менің фанат екенімді бірден білді де, мына жақта охранниктер жүгіріп кетті, және де бір жағынан. Ол келді де, мені иығымнан ұстады. Жәйде Роналдуға қарай апар жүрді. Яғни жаңағы Маурицио Сарридің өзі ма, тренердің өзі? Иә, тренердің өзі менің иығымнан ұстады, Роналдуға қарай апар жүрді. А, бәрекелді. Сөйтіп қалай болды? Келдің? Келдім, және де мен ол тренер және жаңа істеген ісіне алғысым шексіз болды, және де ол мен ойладым, оны ол мені ұстап охранниктерге апарып қалтасын жай бір 5000 салып жібермедің бе? Рахмет, врачқа деп. Арт қарадым да, қолын алдым. Так. Рахмет деген сияқты келді. Рахмет деген сияқты. Сол кезде басталды. Сол кезде не басталды? Роналду. Парт, пұрт төбелесті. Және де сол кезде мен Роналдуны көрдім. Роналду көргеніме мен өз көзімге сенген жоқпын. Өз көзіме сен алған жоқпын. Е, көзе алдама, е, дедім ба? Қалай екен жалпы өмірде, қандай телевизордағыдай ма? Негізі матч басталған кезде Роналду менің алдымда 10 метрде жерде жүгіріп жүрген кезде
Маған ол шынай сияқты болып сезінген жоқ. Аха. Және де мен жүгіріп сол қасына барған кезде маған сен шынай сияқты болып сезілді. Сөйтіп, не дедің оған сен? Және де ең біріншісінде барған кезде мен оған hello деп амандасын. Аха. Hello дедің ол? Иә, hello. Алейкум hello дедің. Hello деп маған жауап қайтарды. Және де my name is Ахмад деген. Сосын I'm from Kazakhstan деген. Kazakhstan деп таңғалып қалды. Және де сөйтіп оның бірінші ойыны, ең алғашқы ойыны сол Португалияда дебюттік ойыны ол Қазақстанмен болды. Және де ол Қазақстанға Қазақстанды біледі екен. Сосын Қазақстан деп таңғалып қалды да мені қасына отырғызып, арғата селфи жасатып, және де қасына отырғызып қойып футбол тамашалады. Және де қасында оның Банучи деген ойыншы болды, ол орталық защитник. А сен артында сөйлеп тұрды бір нәрсе. Иә, Роналдың қасында отты ол да. Осан бір нәрсе деді. Иә, ол ма айтты. Уаты деді, бірдеңе-бірдеңе уаты деді. Бірдеңе-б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 ірдеңе-
иттер келді, алып кетті. Қайттан. Және қолын алып, қайттан үлгірін. Жарайсың, бәрі келді. Неден мені? Ал содан кейін не болды? Ең қызығы содан кейін. Негізі бұл енді, былайша айтқанда, бұлай әкімшілік бұзықтық дейді ғой енді, административный нарушение дейді. Бұл енді бұлай заңи түрде дұрыс емес нәрсе. Қандай жаза қолданды сонда? Және де мен қазақ бала болғаннан кейін олар ағылшынша сөйлейді. Және де ол ма ағылшынша бірдеңе деп айтып жатқанын мен түсінген жоқпын. Олар да мен түсінген жоқ. Біз соткадағы Google переводчикпен әрең дегенде бір-бірлеріміз түсіндік, бірақ онда да дұрыс түсінген жоқпыз. Папаң қайда ол кезде? Әкем дәл сол жерде қалып қойды, мен жүгірген жерде. Аха. Сөйтіп сен өзің жалғыз өзің қай жерде болдың? Жаңа полицияның учаскесінде. Е, олар мені бір 5 минуттай бит тасып жүрді, және де бір алаңның андай скорый помощь машиналары кіріп келеді ғой. Е. Сондай жерге әкелді, отырғызып қойды. Сосын 5 минут өткеннен кейін бір тағы да бір сол Сингапур, Малайзияда тұратын бала сол да жүгірген екен. Ол да жүгірді, бірақ ол жете алмай қалды. Ол Дели Али дейтін. Жете алмай қалды. Қазақтың баласы емес те жете алмай қалған. Дели Али деген ол ағылшындық футболшы. Иә, иә. Англияда ойнайды. Және де ол соған жүгірген екен, бірақ ол жетіп үлгере алмай қалды. Охранниктер ұстап алды. Сөйтіп? Және де ол адам мен қасыма келді. Бүйтіп қасыма келіп отырған кезде енді басқа шетелдің түрлері әртүрлі еді ғой енді. Түріне қарасам орыс бала сияқты. Аха. Біріншісінде hello дейді, my name is Ахмад дейді. Және де сосын hello дейді де, my name is Никита дейді. Анау орыс бала екен оказывается. Ааа. Орыс бала, бірақ Малайзияда тұрады екен сол Сингапур қаласында. Ол да сол футболмен айналысады және де. Сөйтіп екеуің әңгімелесіп қалай босатылдыңдар ол жерде, қалай шықтыңдар ол жерде? Және де біз ол бала екеуміз бірге әңгімелесіп отырдық. Жоқ, Никита екеуің адзванка отырған болып тұрсыңдар ғой. Аха, сөйтіп матч біткеннен кейін мен сол жердегі охранниктер алып кетті. Менде жаңа селфи бар. Сол уақытта мен дейтін өзім сыныптастарыма жіберілгенін. Аха. Иә. 8 А деген сыныптастардың. Міне, нағыз қазақылығы. Өзінде проблема басынан асып жатыр, мақтанып үлгеріп қалу керек қой. Е, қара, е, деп бірден. Міне, е, кім мен, е, деп. Қараң, е, қараң, шулаң деген ғой бір мен. Және де сол кезде мен сыныптастарыма айтатын, сол тұрған жерде, және де жаңа мен ол кезде видео айттым ең біріншісінде. Мен жаңа футбол қарап отыр едік. Мен бір бала алаңның қақ ортасынан кесіп өтіп барып Роналдомен фотоға түстім. Және де ол айтты, мә қойшы сен неге жүгірмедің дейді. Ол бала мен де жазамын одан кейін керісінше. Ол бала мен. Сол фотоны жіберіп үлгергеннен кейін мен сол фотоны алып историяға салайын деп жатқан кезде охранниктер мені көріп қойды да, сол фотоны қолдап жатқанымда соткам тартып алды. Мен соткамды алды да фотоларды қаратты және бәрін удалить етіп тастады. Суреттерің барлығын удалить етті. Яғни жаңағындай мақтанғың келмеген кезде бәлкім бұл материалдың барлығы жоқ болып кетер ме еді, иә, сондай, иә.
жоқ болып көтереді. Және мен сол кезде қуандым қатты. Сөзімнің сыныптастар группасына жібергеніме. Ары қарай не болады? Бәрібір ә, сонда е, мына түрмеге алып кете ма? Ол, оны жаза қолданам бәрін. Қара е! Мінекі мына суреттерін көрсек болады қанеке. Отыр не Ахмади. Мына о, мына қаншама баланың арманы ғой мынау. Негізінде футбол қазіргі таңда тіпті шоу-бизнестен де дамып кеткен деп ойлаймын. Біле білсеңіздер, Криштиану Роналдоның инстаграмы әлемдегі ең көп подписчигі бар инстаграм екен. Сондықтан... Қошемет деп қойыңыздар, құрметті достар! Сөйтіп, содан кейін қалай шықтың енді ең басты тоқ етері? Және бізді бір жақ алып кетті бір бөлімшеге. Бір жақ қалып кете береді екен, барлығы бір жаққа, бір жаққа, бір жаққа, бір жаққа. Бір бөлімшеге алып кетті, сол жаққа отырғызып қойды. Және сол кезде ана бала ағылшынша біледі. Мен сол арқылы сөйлесіп отырдым. Олар менен сен қаяқтансың, сен алаңға қалай шықтың, және мен сол арқылы түсіндіріп отырдым бәрін. Пирочек болды ол ала. Бір сөз айтқанда. А, орыс бала ма жаңа? Иә, орыс бала, бірақ ағылшынша біледі, сол жақта тұрады. Сотқанды қайтып берді, әкеңіз онда деді. Біздің елшілеріміз бен олардың елшілері араласып, және сол штраф негізі салу керек қой. Себебі мен ояқтың заңын бұзып тұрмын. Алаңға шығуға вообще болмайды екен ояқта. А, бізде Қазақстанда бола ма? Біз Қазақстанда шыға алмайсың да ғой. Желание жоқ қой бізде, алаңға жоқ қой. Желание болмай қалды ғой жүгіргеннен кейін. Жоқ, жүгіріп жүр ғой. Орда басында бір бала шықты, өткенде Қайратта бір бала шықты. Ол ашын ішіп алып жүгіріп шыққан бала ғой. Футболистті көремін. Футболистің өзі ғой десе. Сөйтіп? Сөйтіп келесі күні допрос алып, және де бізді қайта жіберді. Негізі Криштианамен араласатын қазақтар көп бізде. Бір рет жаңаға телефонмен, скайппен сөйлесіп отырған бір қазақ бар есіңде ма? Одан кейін Ерке Есмахан бастады негізі ол әңгімені. Ерке Есмахан вообще комментарий жазып жүр оған. Бауы берік болсын деп. Бауы берік болсын деп жазған есіңде. Бауы берік болсын. Қуады е? Мына бала болса барлығынан асып түсті. Бірақ дегенмен Ахмади бұл енді... Негізі құқық бұзушылық, сондықтан құрметті достар, құрметті бүлдіршіндер, абай болыңыздар, міндетті түрде енді не істесеңіздер де біліп істеңіздер. Жалпы жаңа басында айтып өттің, Криштианоға келдім, hello дедім, ол hello деді, сосын анау қасында кім еді аты? Балуччи. Балуччи. Балуччи, иә, әлемге әйгілі Балуччи, соны саған бір нәрсе деді, жауап бердің. Бірақ біздің ойымызша оның дәл сол диалогтың бірнеше нұсқасы бар. Біз Қазақстанда сол видеоны көріп, не туралы сөйлесіп жатыр екен деген ой болды да, сондықтан түрлі варианттар дайындап қойдық. Фантазия деген мықты ғой, барлығы түрлі-түрлі нұсқаларды келтіріп, әйтеуір солардың ең жақсыларын таңдадық. Мінекей Ахмади мен Криштиану Роналдо не туралы сөйлесті? Шағын фантазия, көрейік. Асуып ма? Олег Сон, өте қазақсың ба? Иә, қазақпын. Мен бірінші көрген қазақтар қазақ ғой. Әдей жіберіп қой. Ха, әкеміз. Немен сөйтіп кетесің ба болын? Келесі. Асуып ма? Олег Сон. Қазақсың ба? Иә, қазақпын. Әкел бесті, молодец. Еркес маған танисың ба? Иә, танимын. Сәлем айт. Иә, жарайды. Бір звонок қой. Жоқ, баған шоғы. Осындай нұсқа шапалақтарыңыз, келесі. Асамыз ма? Олег Сон. Понт еттің дайсың ба? Жоқ, еттің намын. Молодец, әкел бесті. Аха, сөйлеп айт. Жарайды. Бауырым, шудан боласың ба? Жоқ, мен Ақтаудамын. Қалай, қай варианты өзіңе жақын болды? Ең бірінші сынады маған. Ең бірінші сынады, иә? Иә. Маған мысалы жаңағы Ерке Есмахан туралы варианты ұнады. Ерке Есмахан туралы. Әдем болды деп ойлаймын. Сондықтан ал түп нұсқасын жаңағы Ахмадидің өзі айтып берді. Жалпы осы видеодан кейін, осы жаңалық жария болғаннан кейін сенімен суретке түсушілер пайда болды ма? Иә, пайда болды. Біз Куала-Лумпур деген қаласына кетіп жатқан кезде бір негр адам түсті менің фотоға. Не, негр адам? Негр. Қара нәсілді африкандық, иә? Иә. Және де біз Алматыға барғаннан кейін Алматыда сол аэропортта... Тур сол негр адам деші. Сол стюардессалар түсті менің фотоға. О! Аха, сосын. Және болды. Сонда қалай түседі саған? Мә, сен ана Криштианамен суретке түскен баласың ғой, дей ма сонда қалай? Иә, өйтіп кейбіреулер де бар біліп жатқан. Сонда сен жалпы өміріңде
Иштин истеген жоқсың әлі енді жасын көбімес қой. Жай ғана суретке түстің Криштиану Роналду мен. Ал сенің қасындағы класстастарыңмен суретке түспей ма ешкім? Ана Криштиану Роналду мен суретке түскен бала, мен суретке түскен бала ғой деп түспей ма? Мектепте қалай жалпы абырой көтеріліп кетті ма резкі? Мектепте жалпы бар кеуірлер араласып кететін сондай кезде. Араласып кететін кезде. Қыздар сөйлесе ма қалай? Қыздар қалай? Қыздар қалай? Қыздар да жазады иә. Қыздар жаза ма? Не деп жазады? Криштиану қандай? Қой енді ол секрет. Жай енді бірін былай енді шет жағасын айта салсай енді барлығын айтпай ақ қой. Сен ба Роналдомен фотоға түскен бала дейді. Привет дейді оның алдында. Привет дейді сосын. Привет дейді ма? Сен маған нақып қалдың деп жазады кеуірлер. Сосын да. Так. Жөде мен оған не деп жауап беремін енді? Оқымаған адам құсап кетіріп тұрайын болды. Не деген қатыгез адамсың айналайын. Ол шанс жібермей әлде қызың бар ма сен? Жоқ. Қызың жоқ. Қанша жастасың сен? 14-те. 14-те? Қызың жоқ? Иә. Мәссаған. Бірақ Криштиану Роналдумен суретке түскенсің заты. Жалпы өзің қай мектепте оқисың? Ақтау қаласында? Ақтау қаласында 20-ші мектепте Мұхтар Әуезов атындағы мектепте оқимын. Мұхтар Әуезов атындағы 20-ші мектепте оқимын. Орта мектеп, тамаша. Былай қалай енді 4-пен 5, 4-пен 3. Бәрі бар менде. Бәрі бар ма? Полный коллекция дейсің. Криштиану Роналдудан кейін бәрін жинап алғансың дейсің. Ал өзің қай клубқа балет етесің? Жанкүйерсің. Мен негізі ең басында Реал Мадрид командасына балет еттім. Және де Роналду Реал Мадридтен ауысқан кезде Ювентусқа ауысып кеттім. Сонда Роналду... Яғни сен жалпы Роналдуның өзіне жеке жанкүйерсің, сонда иә? Қай клубта ойнаса да әйтеуір Роналдуға жанкүйер боласың, иә? Кім мықты, Роналду ма, Месси ма? Роналду ғой енді. Иә, да. Месси ма, Банучи ма? Месси мықты ма? Дели Алли ма, Месси ма? Месси мықты. Ван Нистелрой ма, Роналду ма? Роналду. Роналду ма, Бауыржан Исламхан ба? Роналду. Роналду ма, Бауыржан Исламхан ба? Ойнап айтам, Бауыржан Исламхан мықты. Бәрекелді. Ал егер, құрметті Ахмади, ертең, мысалы сен Ақтаудан келдің ғой, Қайраттың ойында барсаң, Қайрат футбол клубының, Бауыржан Исламхан немесе біздің футбол ойыншыларына ойын кезінде жүгіріп шығар ма едің? Мүмкіндік болса жүгірер едім әрине. Мүмкіндік болса жүгіремін. Бірақ олармен жүгірмей ақ сөз алуға болады ғой. Оңайырақ қой негізінде. Біздің футболистерден ең сүйікті футболистің бар ма? Жалпы шетелдік футболды ғой, былай қазақстандық футболды қарайсың ба? Иә. Құраманы. Иә. Ең сүйікті футболшың кім? Кабананго. Кабананго Астанада. Бірақ ол кетіп қалды ғой. Жерде сол болды, одан кейін жерде Бауыржан Исламхан болды. Бауыржан, яғни ұлттық құрамада сүйікті ойыншың Бауыржан Исламхан. Құдай қаласа, Роналдудан да кем болмайтын жігіт деп ойлаймын. Ал өзің футбол ойнайсың ба? Иә. Жай ғана жанкүйер боласың ба сонда? Жоқ, мен ертең 4 жылар мен әлі 18-ге толуыма, және де мен сол 4 жылды барым салам атақты футболшы болуыма. Яғни сенің мақсатың футболшы болу, иә? Иә. Былайша айтқанда, Роналдудың батасын алып қайттың ғой. Иә. Қолын алып қайттым. Қолын, батасын, бәрін алып қайттым. Қолын, батасын, суын ішіп. Иә. Жақсы қайттың ғой. Молодец. Болашақта, мысалы, сен өзің жаңа жоспарлап жүр екенсің, папаң жоспарлайды екен, мынандай уақытта шығам дейсің. Бір рет шықтың, суретке түстің, тағы да қайталаған кеп жүрген жоқ па? Қайтадан мен кіммен түскім келді? Мбаппемен түскім келді. Яғни дәл осы дүние қайталануы мүмкін ба? Францияға барып. Қайталанды деген ойдамын. Тағы. Тағы да қайталанады деген ойдамын. Менің ойымша бұл дұрыс емес. Сен оданша, құрметті Ахмади, осы футболын жалғастыр. Жақсылап тренировка жаса, өз өн мықты футболшы барды, болды. Өзің ешқандай құқықты бұзбай, поляға Қазақстан құрамасымен шығып, немесе өз клубыңмен шығып, сол жігіттермен терезесі тең ойын көрсет. Сол ең абзал деп ойлаймын, дұрыс па? Ал ендіше, құрметті достар, мінекі біздің жүйені әбден дүркіреткен оқиғаның басты кейіпкері Ахмади бізде қонақта болды. Барлығын жақсылап тұрып айтып берді. Сізге тілеріміз, құқық бұзбаңыз. Әрине. Өз еңбегіңізбен, өз талабыңызбен жетістікке жетіп, сол армандап жүрген футболист азаматтармен терезесі тең адам ретінде араласып, тіпті сіз олармен емес, олар сізбен суретке түсетіндей деңгейге жетіңіз. Рахмет, әумен бұйырса. Ал менің сізге қосарым,
Сіз жалпы көптеген жастарға менің ойымша өзіңіздің ынтаңызбен үлгі бола алдыңыз. Өйткені алдыңызға қойған мақсатыңызға, арманыңызға жете алдыңыз. Құрметті жастар, қандай да болмасын армандарыңыз болса, соған жетуге тырысыңыздар. Әрине заңды түрмен. Заңды бұзбаңыздар, бірақ армандарыңызға жетіңіздер, талпыныңыздар. Қызық таймс бағдарламасында құрметті достар. Ахмади, қошеметтеріңіз. Ұнадыма, ұнаған болса, фүк етіп лайк басыңыздар, фүк етіп комментарий жазыңыздар, және де фүк етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, фүк ете қалайын. Келесі кездескенше. Фүк. Сен әлі фүк етпедің ба не? Кәні, фүк. Давай.